Слушай, писатель, ты слушай, столько кто пропустит, а? Бұқаралық ақпарат құралы арқылы Мирзаянға араша түсіп жүрген Артуш Карапетян елбасы мен үкімет басшысының атына хат жолдамақ. Мирзаянның Қазақстан үшін атқарған ісін тарихшы Тілеу Көлбаевқа жаздыруда. Карапетян Қазақстан армяндар қауымдастығының өтінішін қазақ азаматтары да қолдайды деп сенеді. Его обвинили, что он действительно националист казахского. Оған қазақтың ұлтшылы деп айып тақты, қазақ ұлтшылдарын қорғады деген. Мүмкін оның атылуына осы себеп болған шығар. Мұндай айып болмағанда ол тірі қалар ма еді? Сосын мына демократиялық мемлекетімізде барлық ұлттар тең дәрежелі деген кезде неге осындай талас пайда болады? При таком, когда говорим все нации одинаковы, равны, почему должно быть такое разногласие? 38 жылы бір пленумда Мирзаянға тиіскен бұл жөнінен баяндама жасай келіп, например, товарищ Мирзаян там создал свой артель деп айтады. 20-30 жылдардағы Қазақстанды зерттеп жүрген тарихшы Сәбит Шілдебайға Мирзаянның саяси өмірі етене таныс. Қазақстан мемлекетінің билік жүйесіндегі армяндар деген ғылыми мақаласында Ереван журналдарының біріне жариялап үлгерген. Айтуынша, Мирзаян қала мен көшелер, кәсіпорындарды өз атында болғандығына масаттанған. Қазақстан басшылығына келген мезетте негізгі орындарға өзі сауын айтып шақырған 30-тан аса армян ұлт өкілдерін қойған дейді. Мирзаянның Сталиннен қосымша адамдарды атуға байланысты жазған хатына келейік. Ол хаты оның жендет екенін көрсетеді. Бәрібір ол қалай десек те біз оны ол тұрғыдан ақтай алмаймыз. Себебі ол орталық комитеттің басында бірінші хатшы болып отырды. Кім отырса да ол 37-ден айналып өте алмас еді. Бірақ оның масштабы басқаша болар еді. Отырған жаңа бірінші хатшының қызметіне байланысты. Алматыда Мирзаян көшесімен қатар компартияны жырлаған Сейфуллиннің қызыл комиссарлар Айтиев пен Жангелдин атында да көшелер бар. Олар Мирзаяндай биік лауазымды орында отырмаса да күн көсем идеясына адал болды. Өзіміздің ішімізден шыққанда кезінде жаңағы коммунистер, адал коммунистер көп болды. Ол тапсырманы орындады. Оны да ол анықтауымыз керек. Қайсы шын мәнінде де қазаққа ұлтқа қарсы тірлік жасаған. Оны кейінгі ұрпақтары біліп, сол ұялып жүретін болсын. Мирзаян атындағы көше болуына түбегейлі қарсы ұлтшыл Геройхан Қыстаубаев бұл қарсылық уақыт талабы дейді. Мирзаяндай алаш қайраткерлерін сатқан, өз ұлтына қастандық жасаған қазақтарды да әшкереуге өз басы қарсы емес, алайда қоғам үшін ертерек дейді. Қазір мысалы біреу туралы әңгіме айта қоятын болсаң, соның ұрпақтары, соның ұрулас ағайындары өре түрегеліп жаңағы ол ақ болсын, қара болсын, оған қарап жатқан жоқ, соны ақтап алғысы келеді, соны мақтап халыққа жеткісі келеді. Бұл дұрыс нәрсе емес негізі. Сондықтан мен дәл бүгін ол өткен азаматтарымызды, өткен тұлғаларымызды мысалы ақ қарасын ажыратуға мына қоғамның санасы қазірше дайын емес. Ал Қазақстан халық ассамблеясында президенттің оң қолы болып отырған Артуш Карапетян хатының елбасына жетіп, көшенің аты Мирзаян болып қалатыны сенімі мол. Жуырда Левон Мирзаянға бюст орнату үшін арнайы орында дайындап қойыпты.